Рэкетир фильмінің жұлдызы Мұрат Бейсембин өмірден өтті. Ауыр дертке шалдыққан Рэкетир фильмінің жұлдызы Мұрат Бейсембин 54 жасқа қараған шағында өмірден өтті. Қаралы хабарды өнер иесінің қызы әлеуметтік желідегі парақшасында жеткізді. Шексіз жақсы көремін деп жазған ол. Актер туралы не белгілі? Мұрат Бейсембин 1972 жылы 11 қазанда Қызылордада дүниеге келген. Ол политехникалық институтты ауыл шаруашылығының инженер-механика мамандығы бойынша тәмамдап, кейін Алматыдағы өнер академиясын бітірген. Экрандағы дебюті қазақ-ресейлік «Каждый взойдет на Голгофу» сериалындағы эпизодтық рөлден басталды. Кейін Рэкетир фильмінде Руслан болып ойнап, Қазақстан көрермені арасында кеңінен танылып, үлкен танымалдыққа ие болды. Сондай-ақ ол Тамирис, барлық әлем біздің аяқ астымызда, Книга легенд, Таинственный лес, Ағалар, Брат или брак, Сіз кімсіз, Камырза және басқа да көптеген фильм мен сериалдарда ойнаған. 2024 жылғы күзде Мұрат Бейсембинге ұйқы безі қатерлі ісігі диагнозы қойылып, ем қабылдаған. Денсаулығына байланысты актер жобалардан бас тартып, түсірілімдерді уақытша тоқтатуға мәжбүр болды. Былтыр желтоқсанның соңында актер инсульт алып, шұғыл түрде ауруханаға жеткізілді. Оған дейін отбасы оның бірде жақсарып, бірде күрт нашарлап отырғанын, жағдайы тұрақсыз екенін айтқан еді. Соңғы 1,5 жылда Мұрат Бейсембин ауруханадан шықпай ем қабылдап жүрген.